Италия мен Жапония ынтымақтастықты нығайтуда. Бұл туралы Италия премьер-министрі Джорджи Мелони мен оның жапондық әріптесі Фумио Кисида Римдегі кездесуде мәлімдеді. Елдер экономика, сауда және қорғаныс сияқты бірқатар салаларда тығыз өзара іс-қимыл орнатуда. Қызығушылықты арттыратын салалардың ішінде дипломатия, инвестицияларды, теміржолдарды және кинематографияны атады. Қазір біздің елдеріміз стратегиялық серіктестер болашақта мен халықаралық күн тәртібіндегі түрлі мәселелер бойынша екі жақты ынтымақтастық пен өзара іс-қимылды одан әрі нығайтқым келеді. Дүйсенбіде Жапония көшбасшысы батыстың негізгі серіктес елдеріне тур бастады. Ол бұған дейін екінші дүниежүзілік соғыстан бері елдің әскери күшін арттыруды жоспарлап отырғанын жариялаған болатын. Өткен айда Жапония, Италия мен Ұлыбритания жаһандық жауынгерлік авиация бағдарламасын жариялады. 2035 жылға қарай Ұлыбританиялық Темпес жобасын жапондық FX бағдарламасымен біріктіретін келесі буын реактивті ұшағын жасайды. Бұл алтыншы буын ұшағын әзірлеуге бағытталған бағдарлама ол өндіріс секторына үлкен әсер ететіні анық. Мамыр айында Жапония үлкен жетілік саммитін өткізді, онда Токио үнді тынық мұхиты аумағындағы қауіпсіздікке назар аударады деп күтілуде. Лагустағы аниме фестиваліне жүздеген нигериялық жиналды. Соңғы жылдары Африка елінде Жапон анимациясының жанкүйерлері көбейіп келеді. Бұл фестиваль Нигериядағы осындай жалғыз оқиға, ол екінші рет өтуде. Менің ойымша, нигериялықтар аниме жанрына қызығушылық танытады, өйткені олар жаңа нәрселерді ұнатады. Аниме мүлдем басқа мәдениет, ол Нигерияға ғана тән, сондықтан нигериялықтар оны ұнатады. Жыл сайын жаңа нәрсе пайда болады, және бұл біздің назарымызды аударады. Нигериялық жанкүйерлердің көпшілігі жасөспірім Нинзе Наруто, Робот Вольтрон және Қаңғыбас Кен Кансин туралы сериалдарды көріп өсті. Мен анимені жақсы көрем, өйткені бәрі өмірдегідей барлығына және көбіне ұнайды. Егер сізге спорт немесе қорқынышты фильм, экшн фильмдер, романтика немесе ертегілер ұнаса, онда сіз осы тақырыптар бойынша аниме таба аласыз. Тек іздеу керек. Жанр балалар мультфильмдерінен айырмашылығы жасөспірімдер мен ересектер аудиториясына арналған кейіпкерлер мен фондар ерекше түрде сызылған. Әдетте телехикаялар фильмдер түрінде шығарылады. Лагос фестивалін ұйымдастырушылар анимені нигериялықтар арасында танымал еткісі келеді және болашақта одан да үлкен іс-шаралар өткізуге үміттенеді. Ақш тұрғындарынан 1 миллиард 300 миллион доллар ұтып алу мүмкіндігі пайда болды. Адамдар мега миллиондаған лотерея билеттерін сатып алады. Бұл соңғы 4 жылда оның джекпоты 1 миллиард доллардан асатын 4-ші ойын. Вашингтонда лотерея билеттерін сатып алушылар ұтып алған жағдайда не істейтінін алдын ала ойластыруда. Мен ипотеканы төлеп бірнеше адамға көмектесер едім. Мен шетелдік мұқтаждарға, балаларыма және кейбір көршілеріме көмектесер едім. Мега миллиондар ұтыс ойынын аптасына 2 рет өткізеді. Алдыңғы джекпот қазан айында ойнатылды. Егер бұл жолы ешкім жеңе алмаса, онда джекпот өсе береді. 1 миллиард 537 миллион долларлық американдық лотереяның ең үлкен джекпоты 2018 жылы ойналды. Ол оңтүстік Каролинада сатып алынған билет иесіне барды. Екінші ірі джекпоты 1 миллиард 50 миллион доллар 2021 жылдың желтоқсанында Мичиганнан келген 4 адамның үлесіне тиді. Үшінші орында 2012 жылы ойналған 656 миллион долларлық джекпот. Оның 3 билеті өзара бөлісілді. Францияда зейнеткерлік жасы 62 жастан 64 жасқа дейін ұзартылады деп жоспарлануда. Бұл туралы елдің премьер-министрі Элизабет Борн мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл Францияның зейнетақы жүйесін зейнеткерлер саны үнемі өсіп келе жатқан жағдайда сақтауға мүмкіндік береді. Реформа 8 жылға созылады, яғни жыл сайын зейнеткерлік жас 3 айға артып, 2030 жылға қарай 64 жасқа жетеді. Бұл ретте 2027 жылдан бастап 43 жыл жұмыс істегендер ғана толық зейнетақы ала алады. Қалғандары 67 жасында зейнетке шыққан кезде 100% төлемдерге сене алады. Өрт сөндірушілер мен полицейлер 64 жастан ерте зейнетке шыға алады. Сондай-ақ жас кезінен бастап жұмыс істеп қажетті еңбек өтілін дамытқандар. Бұдан өзге билік биылғы жылы шамамен 2 миллион адамның зейнетақысын индекстегісі келеді. Ай сайынғы төлемдер 1200 еуроға дейін көтеріледі. Бұл ең төменгі жалақы мөлшерінің 85% құрайды. Біздің жоба тек зейнетақы жүйесін қаржыландырады. Тағы да айталайым, әрбір цент, әрбір жарна зейнетақы жүйесін қаржыландыруға жұмсалады және басқа ешқайда кетпейді. Сонымен қатар біз салықты көтермейміз және ең төменгі жалақыны көбейтуді талап етеміз, өйткені біз толық жұмыспен қамтылуға ұмтыламыз.
Зейнетақы реформасын жүргізу Эммануэль Макронның көптен бергі уәдесі. Бірінші президенттік мерзімде ол пандемияға байланысты оны орындай алмады. Енді Макронның көпшілік дауысы жоқ. Парламент жобаға дауыс беруі керек. Реформа ультрасолшыл және оңшыл партиялардың өкілдері қарсы тұруға уәде берді. Алайда үкімет дауыс бермей-ақ заң шығара алады. Сонымен қатар кәсіподақтар зейнетақы реформасына қарсы шығып, наразылықтар мен ереуілдер ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Қытай әлемдегі ең жаппай жыл сайынғы көші-қонға дайындалып жатқанда шағын ауылдарда ауруханалардан науқастар толып кетті. 21 қаңтардан бастап 100 миллион қытайлық автобус, пойыз, ұшақтармен үйге барып жаңа жылды отбасымен атап өтеді. Биыл Қытай Халық Республикасы тұрғындары жаңа жылда 2 миллиардқа жуық сапар жасайды деп күтілуде. Өйткені бұл мереке күнтізбедегі ең маңызды болып саналады. Көбісі осы кезеңде жылдың жалғыз демалысын алады. Сонымен қатар 20 жастағы ауыл тұрғындары коронавирус белгілері бар ауруханаларға жаппай барады. Бұл ретте Қытай статистиканы жүргізуді және COVID сынақтарын жүргізуді тоқтатты. Белім мен тізем ауырады. Ешқашан суық тегізбен, бірақ қазір ауырдым. Алайда қарттар жаппай көші-қон басталған кезде вирус одан да белсенді тарала бастайды деп алаңдамайды. Ауылдардағы ауа қалаға қарағанда сәл жақсырақ. Уайымдамаңыз, бұл проблема емес. Егер бірдеңе болу керек болса болады. Егер алаңдасаңыз да, сіз ештеңе істей алмайсыз. Сонымен қатар Оңтүстік Корея Қытай мен халықаралық сапарлар мәселесі бойынша келіссөздерді бастады. Жақында Бейжің Оңтүстік кореялықтарға COVID-ке байланысты қытайлық саяхатшыларға енгізе бастаған шектеулерге жауап ретінде қысқа мерзімді визалар беруді тоқтатты. Қытай мұндай шектеулерді кемсітушілік деп атайды. Сонымен қатар денсаулық сақтау саласындағы сарапшылар Қытай Халық Республикасында сырқаттанушылықтың өсуі елде ұжымдық иммунитеттің дамымауынан туындағанын атап көрсетті. Атап айтқанда, тым қатаң шаралар мен вакцинация деңгейінің төмендігіне байланысты. Нәтижесінде вируспен өмір сүру Қытай осы қыста аурушаңдық пен өлім жітімнің күрт өсуін күтуде. Аргентинада сирек кездесетін екі теңіз тасбақасы екінші өмірін бастады. Олар Атлант мұхитындағы балық аулау торларына оранып өліп кетуі мүмкін. Бауырымен жорғалаушылар құтқарылып, Сан-Клементе-дель-Тюю курорттық қаласындағы оңалту орталығына жеткізілді. Теңіз биологтары тасбақаларды қамқорлыққа алды. Біз келген тасбақаларды бассейнге қойып, олардың жүзіп бара жатқанын көрдік. Бақытымызға орай бәрі жақсы болды. Олар шіп қоректі, сондықтан біз оларды балдырлармен тамақтандырдық. Бауырымен жорғалаушыларды ветеринарларда тексерді, олар қан анализін алды. Нәтижелер бір тасбақада лейкоциттердің жоғары деңгейі бар екенін көрсетті, сондай-ақ кейбір басқа көрсеткіштер шағын анемияны көрсетті. Біз бауырымен жорғалаушыларға антибиотиктер мен витаминдер кешенін тағайындадық. Тасбақалар өкпе мен өңештің рентгенографиясында алды. Бір үй жануарының асқазанындағы пластик бар екені белгілі болды. Орталық қызметкерлердің айтуынша бұл барлық тасбақада байқалады. Бауыр мен жорғалаушылар орталықта бір айға жоқ уақыт өткізді. Енді олар мұхитқа қайта оралады. Ондағы жергілікті тұрғындар мен туристер өткізуге келді. Орталықтың бұрынғы палаталары түрге жатады. Олар ірі теңіз жануарлары. 1.5 метрге дейін өседі, салмағы 200 келіге дейін жетеді. Қазір жасыл тасбақалар жойылып кету алдында тұр. Көптеген елдерде олар даулауға тыйым салынған. Европа үшін рекордтық екінші ең ыстық жыл болды. Бірінші алдыңғы 2021 жылы тіркелген еді. Мұндай деректерді өткен ғасырдың ортасынан бастап бақылаулар жүргізіп келе жатқан европалық ғалымдар келтірді. Әсіресе жаз бұл өте ұзақ уақыт ішінде ең ыстық болды. Бірнеше жылу толқындары тіркелді. Ұлыбританияда алғаш рет плюс 40 градус болды. Бұл ел үшін рекорд. Тағы бір мәселе құрғақшылық. Өткен жылы құрғақшылық Еуропадағы 500 жылдағы ең нашар жағдайға жетті. Оңтүстік және орталық Еуропаның үлкен аудандары құрғақшылыққа ұшырады, әсіресе жаздың аяғында. Ыстық пен құрғақ ауа райы әртүрлі елдерде Испаниядан Словенияға дейін өрт тудырды. Сонымен қатар қарқынды жылу толқындары Францияда, Германияда, Испанияда және Ұлыбританияда 20 000-нан астам өлімге әкелді. Жалпы бұл Еуропада ғана емес, ғалымдардың пікірінше 2022 жыл 19-шы ғасырдың ортасынан бастап бүкіл әлем үшін 5-ші ыстық жыл болды. Әсіресе соңғы 8 жыл рекордтық ең жылы болғанын атап өткен жөн. Ғалымдардың айтуынша, қазіргі уақытта планета индустрияға дейінгі кезеңге қарағанда 1.2 градусқа ыстық.
Иран соты үкіметке қарсы демонстрацияларға тағы үш қатысушыны өлім жазасына кесті. Олар Құдайға қарсы соғыс жүргізген үшін кінәлі деп танылды. Бұл туралы Ирандық Мизан ақпараттық агенттігі хабарлады. Салих Мирхашими, Маджид Каземи және Саид Ягубы Исфахан қаласындағы үкіметке қарсы наразылықтар кезінде басы жиекті милициясының мүшелерін өлтірген үшін сотталды. Элиталық революциялық гвардиямен байланысты басы жасақтары Иран қалаларындағы наразылықтарды басып тастады. 7 қаңтарда Иранда тағы екі демонстранттар қасылды. Олардың бірі бірнеше ұлттық атағы бар каратэ чемпионы болды. Осылайша ел билігі қыркүйектің ортасынан бастап жалғасып келе жатқан халықтың қойылымдарын басуға тырысады. Олар күрт қызы Мақса Минидің өлімінен басталды. Ол моральдық полиция хиджабты дұрыс кимеген үшін тұтқындағаннан кейін көп ұзамай қайтыс болды. Кейін демонстранттардың ұрандары кеңейе түсті. Олар режимді өзгертуді талап ете бастады. Наразылықтар шамамен 100 қаланы қамтыды. Соңғы уақытта билік қамауға алуды белсенді түрде жүргізіп жатыр. Сондықтан қойылымдар басыла бастағандай, сарапшылар қоғамдық өлім жазасы мен дарға асылғандардың денелерін көрсету адамдардың көшеге шықпау үшін жеткілікті қорқыныш тудырғанын атап өтті. Ислам республикасының билігі қиындықтардан аулақ болу үшін репрессия мен зорлық-зомбылыққа, соның ішінде өлім жазасына сүйенетіні таңғаларлық емес. Олар қиыншылықта және олар мұны біледі. Дегенмен сарапшылар бұл шаралар ұзақ мерзімді перспективада наразылық білдірушілерді қамтымайды деп санайды. Олар бұл жай ғана келіспеушілікті жер астына әкелетінін атап өтті. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі жоғарғы комиссиясының кеңсесі өлім жазасы жеделдетілген сот процесі істерінен кейін жүргізілгенін айтады. Олар тіпті ең төменгі құқықтық процедураларды сақтамады. Сонымен қатар Біріккен ұлттар ұйымында Иран адам құқықтары туралы халықаралық заңды сақтауға міндетті және мұндай өлім жазасы ерікті түрде өмірден айыруға тең деп санайды.